Атырауда үйлерін су басқан тұрғындар қайда барарларын білмей отыр. Ақпан айында үйлеріне қар су кіріп, едендері көлкіп, қабырғалары құлаған үйде тұрып жатқандардың барар жерлері жоқ. Апатты жағдайдағы үйдің тұрғындары енді жергілікті биліктен көмек сұрап отыр. Мына төрт үйдің бірінде тұратын Тілек Қабыл Әжіғалиевтің баспанасын биыл ақпанда күрт жылынып, алғашқы қар ери бастағанда су алыпты. Қар суынан ескі үйдің қабырғалары алдымен көгеріп сөгіле бастаған. Сапалы жөндеу болмаған соң төрт қабырға соғылып, мүлдем жарамсыз болып қалды дейді. Мына төрт үйлік қой, соның екеуі енді сносқа кетіп қалды. Екеуі енді таныс тамырмен алып алған шығар. Енді біздер енді жағдайы жоқ, танысы жоқтар осылай отырық. Осы жерде халық біздер коммунальный үйіріп жатыр дейді. Коммунальный ол 4 миллион тұрады, айына 40 мың төлеп тұрасың дейді. Біздің ондай жағдайымыз жоқ. Былтыр үйлері суға кетіп, әкімшіліктен 380 мың теңге көмек алған Имухановтар отбасының да бүгінгі жағдайы мәз емес. Қар суынан үйлері құлап, төбесін тіреумен тіреп қойған бұл отбасы базынасын кімге айтарын білмей отыр. Барар жер басар таулары қалмағандықтан ағайындардың үйін жағалауға мәжбүр болған. Кішкентай бала бар. Біз өзіміз жұмыссызбыз, тек қана үйдің иесі ғана жұмыс жасайды осында. Біз өзіміздің күшімізбен енді биыл жиналып, саламыз ба деп отырғанда бір түннің ішінде мынандай болды да кетті. Енді қазір үйіміз апаттық жағдайда тұр. Ол жағынан енді басшылықтармен сөйлесеміз. Если үйлеріне басқа жерге көшіру мәселесі туындайтын болса, оны да қарастырылады. Бірақ қазір мен өз тарапымыздан өзім жауапты үйдің толықтай суды құрғату. Шенділердің айтуы бойынша суды құрғатумен ғана айналысады екен, ал суға кеткен үйлерге дәл қазір көмек көрсету мүмкін еместігін баса айтты. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.